Достар, сіздермен мен, Казак Вро. Достар, мен артық кеткен, ренжіткен сөздерім немесе айтқан сөздерім болып жатса, енді кешірім сұраймын шын ниетіммен. Ал ендеше, видео басталды. Достар, мен бағана түсірген болатын, бірақ бір тупой адам құртты, достар. Иә, достар, мен қазір, достар, даланы көрсетемін және мен бір хат тауып алдым, бірақ оны мен оқымай ақ қояйын, себебі тағы да құртуы мүмкін. Достар, мені қараңыздар, мен выживаниеде шықтым, себебі, достар, сіздер мені қолдамасаңыздар, вообще қолдамасаңыздар, мен осы выживаниеден шыға алмаймын. Достар, енді мен қалай оқитынымды білмеймін. К, к, ой, к деп үйреніп қалғанмын, достар. Достар, ке кеш кешірші деп жазған болатынмын, яғни білмеймін, иә, өзім не үшін жазғанымды білмеймін да. Достар, мына шетте смайликтің суреті тұр. Енді ұнап жатса, көп уақыт кетті деймін, бірақ кішкене уақыт кетті, жарты сағаттай, себебі менің қолым босамады. Иә, достар, қолым босамады, сондықтан да менің еңбегімді бағалап кетеді деген ойдамын. Біз қазір үйге кіреміз. Бұл үйді хатында, достар, оқимыз: «Өтініш, мені кешір, бірақ не үшін ренжігенімді білмедім. Кешір. Сен менен отписка етсең де, мен өйтпедім, өйтпейін, мені кешір, достым». Ал ендеше, сіздермен болған Қазақ Вро. Сау болыңыздар, лайк басып, еңбегімді бағалап кетеді деген ойдамын. Достар, бұл каналда күшті күшті видеолар шығады. Иә, достар, мен кейбір кездерде еңбектенетінім бар, кейде мен еңбектенбеймін, яғни қалай десеңдер, видео шығармаймын көп. Достар, оған ренжімейді деген ойдамын. Достар, сіздер де қатты ренжімейді деген ойдамын. Ема, қатты ғой. Тупой крипер ма? Тупой крипер бәрі құртты. Тупой крипер, достар, тупой крипер құртты бәрін. Ка, күтіп тұрыңыздар, қазір мен мирныйға қоямын және де ешкім жоқ болады. Достар, мен қазір мына шетті түзейін. Не болды? Е, жүрегім алынып кеткендей болды. Мына жақта кафе. Иә, достар, ана шетте адамдар жүр. Сәлеметсіз бе, сәлеметсіз бе! Бұл кім екен? Достар, енді мен артық кеткен жерлерім болса, сіздерден шын ниетіммен, аузыммен, өзімнің аузыммен айтып отырмын. Достар, сіздер мені кешіреді деген ойдамын және де мен бұның каналын соңғы жерде көрсетемін, соңғы видеода. Достар, соңында келгенде, достар, бұл каналға тіркелсеңіздер, мен сіздерге тіркелемін және де видеоның басында сіздердің бәріңізді жарнамалап беретін боламын. Яғни 2 күнде екі видео шығарамын, сол кезде видеоның басында жарнамалап беремін және де екі адам қосып беремін немесе бір адам беремін. Иә, достар, сіздер, яғни ол каналға тіркелсеңіздер, подписаться деген кнопканы бассаңыздар, қызыл болып тұрады ғой, соны қоңыр қылып жібереміз және де кнопканы басып, басып, тыпырлатып лайк басып жіберейікші. Е, сол кезде, достар, сіздердің видеоларыңызда да көп лайк болады. Ал ендеше, видео аяқталды. Сіздермен болған Майнкрафттағы, Майнкрафт ойнайтын мен, бір Майнкрафт ойнайтын мен, Казак Бро. Достар, эх, осымен видео аяқталды. Достар, пока пока, чао! Сіздермен болған мен, Назым. Достар, шын атым Назым, егер де ұмытпаңыздар. Иә, бұл видеоны көріңіздерші, қайта қайта сұрай бересіздер да. Пока, чао! Лайк басып, мені қолдайды деген ойдамын. Достар, мен бұны шын ниетіммен кешірім сұрап тұрмын, сондықтан да мені қолдап, лайк басып кетіңіздер. Кешірсеңіздер, кешірдім деп комментарийға жазып кетуді ұмытпаңыздар. Пока, чао! А, бұрын да қылып кеткен. Пока, пока, чао! Ал ендеше, пока, чао, достар.